Ғасырлар көшінде қазақ даласына келіп қоныстанып, ұлтымыздың бір бөлінбес бөлшегіне айналған Украин ұлтының қаншама мықты өкілдері бүгінгі таңда тәуелсіз мемлекетіміздің өрлеп өркендеуіне адал қызмет етіп жатыр. Экономика саласында, ғылым білім саласында, әрбір салада осы Украин ұлтының білікті де белгілі өкілдері халқымызға адал қызмет етуде. Сонау Ақтөбенің төрінен келіп тұрған Украин азаматы, жүрегі қазағым деп лүпілдеп тұрған Қанат Хитрукты өзінің ұстазы Нұрбол Жауынбаевпен бірге ортаға шақырамыз. Абай елінің арулары Әсем Ереже қызы менен Халида Сәметова қарсы алыңыздар. Ал ардақты ағайын, ақындарымызды құтты орнына қондырайық. Төрлетіңіздер. Бастай берейін бе? Арайлы Ақтөбеден екі ұл келіп, арқырып жырламақшы нөпір болып. Ассалаумағалейкум, ардақ делім, қонағын құрметтейтін етім беріп. Жанымда қазақ ағам Нұрбол отыр, мен тұрмын украиндық өкіл болып. Қазақ пен Украин тебіренсін, есілге қосылғандай Днепр келіп. Ел жадында қалатын сөз айтайық, Абай менен Шевченко секілден абай. Кім десең Ақтөбелік қонақтарың, мен Хитрук Викторович қанаттарың. Атам мен әкем аты украинша, бірақ маған қоймаған ол аттарын. Ал енді менің атым қазақ аты, сол үшін Құдайға мың мадақтарым. Айтпақшы ақ халатты дәрігермін, айтылсын өзім жайлы молақ барым. Емдедім талай-талай қазақтарды, алғанмын алғысы мен сауаптарын. Сырқат боп келсе қазақ қариялар, жібердім жарасының жамап бәрін. Сырқат боп келсе қазақ ағаларым, емдедім жанына мың жолатпадым. Қазақ бөпелердің де емдеп едім, суық тиіп жөтелген тамақтарын. Бала болсын, қария дана болсын, ем жасап ойлап жүрем қазақ қамын. Қанат деп есім берсем мына маған, саралап оны былай сараптадым. Жай қанат емес мені әрі қазаққай, қол қанат қылған шығар жаратқаным ай. Тілінен тастамаған кәлимасын, Семейдің жұп қылыппын Хамидасын. Не деген сұлу еді менің жұбым, нұр жүзі көрсетіп тұр арибасын. Елім қолдап отырса қиқулатып, серліктің ұстанам қағидасын. Шіркін-ай Хамидадай бой жеткеннің, өзгертіп жіберсем ғой фамилиясын ай. Болып біз бір май менен бір ет сыңар, мен төлеген Хамида жібек шығар. Сен Семейдің қызысың шығыстағы, ал Қанат Ақтөбелік түлек шығар. Біздей ірі жігіттер батыстағы, сіздей сұлу қыздарға тірек шығар. Батасын алсам ата анасының, Хамида мене жүрет шығар. Бармайым деп алыстағы Ақтөбеге, қыршықсаңыз ағайын күлет шығар. Ақылы болса егерде Хамида қыз сөзінде назарына ілет шығар.
қыздыгүлі шығыстан шыққан күндей батысқа бататынын білет шығарай. Қазақстан жұмыр елдің жұмақ еді, қымбат қой Асқар тауы Құба белі. Елімнің спорттағы бір мықтысы Геннадий Головкиндей ұлан еді. Сол Головкин көкемізден бір журналист ұлтыңыз кім болады деп сынап еді. Әкем орыс, шешеміз кәріс, бірақ мен қазақпын дегені ұнап еді. Ағайын, мен туған жер Ақтөбедей Ересет батырының тұрақ еді. Қабанбай туып өскен жерде туған Хамида шығыстың шынар еді. Батыр елдің балдары басын қосса, үйлесім болмайды ма тым әдемі. Сен екеуміз бас қоссақ кем дегенде Головкиндей боксшы туар еді. Көк туымды көтеріп көк аспанға қазақты әлемге әйгі қылар еді. Осы сіздің ұлтыңыз кім болады деп, одан да журналисті сұрар еді. Хамида сол кезде біздің бала өскен елін мақтаныш қылар еді. Әкеміз украин, шешем ұйғыр, мен болсам қазақпын деп тұрар еді. Ай! Түндей тұнық көздеріңнің қарасай, қосылардай қастарыңның арасай, қауыштырған Хамидадай сылқыммен, қазағымның астанадай қаласы сырғалым. Қиялғанша ертеделес ұйғыр қызы арманым, осы айтыста ертелігеш сенен көзді алмадым. Өзген емес өзіңді ойлап жүдедім, түсінер деп Украинның жүрегін сырғалым. Ғашық жан едім, өлеңнен алған қорегін, өрен жас кезден таныдым данышпан абай әлемін. Шәкәрім баба сөзінен асылын жырдың теремін, Шыңғыстау жұрты шырқаған әнімді айтып келемін. Ұйғырдың қызы болсам да, осы өлке менің өзегім, томағамды сыпырған, самғау көкке ұшырған, қасиетіңнен айналдым, қазақтың елі өз елім. Астанаға мен ағайын, ай алғаш рет кеп тұрмын, төсе сап ескі вокзалдан сол жағалауға бет бұрдым. Астанам неткен әдемің, таңдай қағып көп тұрдым. Абу-Дабиім аспанға иығыңды тіреп тұрдың. Хан шатыр менен бәйтерек ғажайыбым деп білдім. Көккім толған сарайлар жүзіндей боп тұр өткірдің. Қорғайт деп қарлы бораннан айналаң орман ектірдің. Талғайындарың мен шеп құрдың. Айылы ұртыларыңыз бітіпті, соның мені шоқ қылдың. Көзім тиіп кетпесін, тфәй деп тұрдым. Астанамызды осындай көр алмайтын дұшпанның күйдіріп ішін өрт қылғын. Мекені
болсын астанам, ибалы қызбен тек тұлдың, айбары болып алаштың, бірлігіміз жарасын, асқақтай берсін ағордам астында тұрып көк тудың. Тілімде тұнған кәлимам, мен болам елім Хамидаң, Абайдың ақын қызымын, бойымда туған арибам. Шығыстың көріп сұлуын, батысым төкті дариған, фамилямды өзгертемін деп қанатты қайтем далиған. Қазақтың ғұрпын ұстанам, емес шығармын талибан. Қыз ғұмыр болып тымғысқа шыққан кезде тұрмысқа, өзгерсе де фигурам, өзгермейді фамилиям. Шығарып ет құрбы деп, қатары деп, бала емес бәлекен, шатағы көп айтқан сөзі алайда, шала болды күннің өзі, батысқай батады деп қалқа бала, қанат дегенге шалқалама. Ақтөбелік арқалы шығарсың, мен күн ал сен айналған жер шығарсың. Ай, күн ешқайда батпайды, қозғалмайды, күнді айналған керісінше сен шығарсың. Қалқа бала, қанат дегенге шалқалама. Сымбатың сай келген соң талғамыма, сен менің айналдың ғой арманыма. Хамида Рифат қызы Сәметова, қызыңмен шығып тұрмын алдарыңа. Фамилиямды өзгерте қоймаспын деп жауап берді қанаттай балдарыңа. Жақсы отбасы боламыз деп ойлаған бой, қанаттың ниетіне Алла куә. Фамилияңды алмаймын демес бұрын, Хамида, қарап қойшы жан-жағыңа. Ақындардың атасы жүрсін Ерман, әйелі Бақыт Жамал Ерманова. Ринат ағамыздың аяулысы Зүлфия Зайтты бұл аңдады ма? Рифқат қызы Хамида қарап қойсын, Рифқат ұлы Ринаттың жан-жарына ай. Қол ұстап дайын болсаң қырасуға, бір болып өрмелейік бір асуға. Фамилиям өзгермейді үйленген соң, фигурам өзгеретті сырашуда. Фигураң өзгерсегер қуансаңшы, ана болу бақыт қой расында. Халық санын көбейту мемлекетке үлесіміз екен ұғасың ба? Осыны біле тұра әңгімені, фигурам өзгеретте бұрасың ба? Әлде сен Михаил Шайдаровтай Қазақстанды чемпион қыласың ба? Фигураңды мінсқып сақтайтындай, фигурник атанеге шығасың бай. Хамида жан, Хамида қыз, біз бүгін Мұқағали Фаризамыз. Фамилияны дау болып не қыламыз, оған бола алар далимаңыз.
елге қызмет етейік, ең бастысы болса егер бойымызда арибамыз. Бауырына басқан үшін қазағыма шетелден көшіп келген әрі қарыз, отанымыз бір ғой Хамида жан, екі түрлі болса да фамилиямыз ай. Мекенім Ақтөбедей қалам еді, миллионға таяған тәмәмелі. 4-ші мегаполис болмақшымыз, біз жақта туып жатыр бала көбі. Баласы көп аймаққа білесіздер, керегі мұғалімдей маман еді. Хамида, сен мұғалім екенсің ғой, қадырың қай жерде жоғар еді. Ұстаз қызды апасам ауылыма бір мектептің іштатын жабар еді. Үйлендіп күндісіні айтып жүрген үй ішімнің көңілі толар еді. Бір оқпенен екі қоян атып алып, басыма бақыт қызы қонар еді, анамда маған риза болар еді, қаламда маған риза болар еді ай. Ақтөбе жақтан кеп тұрған қанатжан алтын айдарлым, фамилиям антық боп соншама неге қайғалдың? Сырын білмей сұлудың, тым терең неге ойландың? Ай, соқыр тауықтай жеміздеп жанымнан шықпай айналдың. Деген аңқау жігітсің, қылығыңа қайранмын. Бойың жетпейтін тереңге керегі бар ма бойлаудың? Басы бос қыз деп кім айтты, ойнай бермей ойланғын. Мен тобықтының жиені, келінімін Найманның. Фигурный катане дейсің бе? Әй, қайдағын айтпа қарағым. Шайдоров бола алмаспын, Хамида болып қаламын. Мен аягөздің келіні, кір жуып отты жағамын. Мұзайдың маған қол емес, атамнан бата аламын. Сиырды да сауамын, енемнің көңілін табамын. Әзірге бары бір сәби, оны да өзім бағамын. Алдыға қойған жоспарым, санын көбейту баланың. Үлес қосып қазақ санына, демографияға олжа саламын. Көп баланы табамын, алтыннан алқа аламын. Бала хитрушка, сөздерің зәм-зәм бәлде цитрус па? Күйеуі бар әйелге көзін салған, ағайын мына жігіттің ес дұрыс па? Украин немісте, ұйғыр мен кәрісте, башқұрт пен татарда, тұр бәрі қаттарда. Қайтесің сен уайым қып, қанат менің ойымдық. Бұл айтысқа жіберді, асыл жарым дайын қып. Жарым қазақ болған соң, болмас менде уайым түк. Хамидадан құр қалдың, мен қазақтың келіні. Я люблю тебя, қайын жыр.
бір әулетке байланғанмын, деймісің келін болып жайланғанмын. Хамида мағанадан айтпай бұны, енді айтып отырғаныңа қайран қалдым. Есіңе қоштасарда түсті мекен, келіні екендігі наймандардың. Мен енді басқа арнаға бұрылармын, таппасын бұл қанаттың жырынанмын. Дәл өзіңдей сұлуды серік еткен, күйеуіңді бақытты деп ұғынармын. Хамида, бірақ сен де бақыттысың, қазақтың жігітін жар қылып алдың. Қазақтай текті ел көргенім жоқ, иесі өр намыстың тұнығардың. Қазақтай мейірімді ел көргенім жоқ, жұртымның мейіріммен жылынармын. Қазақтай дана халық көргенім жоқ, бұл елден тәрбиемен біліп алдым. Үйіңде сәбиіңіз бар екенін, Хамида сөзіңізден біліп алдым. Онда нағыз бақытты жан екенсің, ұрпағын жалғап жүрген ұлылардың ай. Ағайын естілгенде шап дегенің, айтыла сахнада тәтті өлеңім. Хамида, осы менен қошаман бол, білгенмін қол бұлғайтын сәткелерін. Ол мен қызым көп болсын тілейтінім, қазақтың өсіретін бақ беделін. Ақын қыздың талантын тұншықтырмай, аман болсын қолдаған бап керерің. Ақтөбе ақтарының отаны ғой, Берсейітті жұртыма бақ көремін. Мен саған сыйлық жасап уысыңа, ауылымның тарысын сап беремін. Әй, ақ келін ата-енеңе шай берерсің, ақтарысын апарып, Ақтөбенің ай. Бірігіп Хитрукпен Жауынбаев, бір қазақ, бір Украин жалындайық. Білім ғылым жайында айтың деді, ережеге қалайша бағынбайық. Барады білім беру саласында жасанды интеллект тамыр жайып. Ұстаздың тапсырмасында оқушылар дейді, ChatGPT-мен орындайық. Есептері шығарада ChatGPT алдыңа формуланың бәрін жайып. Шығармада жазада ChatGPT, біз мұны тоқтатайық, дамылдайық. Оқушы өз басымен ойланбаса, болады ма бағаны алулайық. Білім деген инемен құдық қалу, сол үшін жалқаулыққа салынбайық. Цифрлы ел болайық, бірақ біздер еңбектің де жолынан жаңылмайық. Әй, жасанды интеллект деп оқушыны, шынайы интеллекттен айырмайық ай. Өсірген жыр жаттатып күйік тұрып, өсірген рухымды биік қылып. Мен өзім Украин болсам дағы, жоқ маған дәл қазақтай сүйікті жұрт. Бұл ел маған дос берді, бауыр берді, және де білім берді үйіп тұрып. Барлық ұлтты басты ғой бауырына, қазағым құшағына жиып тұрып. Жарасар ет мұндағы әр қазаққа, алғыс айтсам бетінен сүйіп тұрып, мен бірақ алғыс атам қазағым ай, сахнада басымды иіп тұрып ай.
Сахнада адам не демес, жетелеп өлең әрқалай. Есіңе енді түсті деп жан-жағыңды отыр жайпамай. Шапшаң өнер ғой бұл айтыс, айтылар түрлі ой талай. Елімде мені кешірсін, ерімде мені кешірсін. Халқымды көрсем қайтадан бала боп кетем байқамай. Айтысқа шықса ақындар, ақ туын жырдың көтерсін. Шайырларыңның еңбегі шапалағыңмен өтелсін. Сыйлығын берген қанатқа айтпайын енді бекерсін. Алаңсыз бойдақ бұл шақтан бір күні сенде өтерсің. Шаңырақ құрып бір қызбен шаттыққа сосын жетерсің. Тарысын берген қанаттың бұйырса жары дүниеге таудай ұлдар әкелсін. Қазақ деп соқсын жүрегің, өзіңе осы тілегім. Ақтөбеден кеп тұрған ақ жүрек ақын екенсің. Білім мен ғылым жайында айтайын бір сөз жаранға. Оқыған адам озады ереже солай әмәнда. Көктегі жарық жұлдызың, білімпаз болса ұл қызың. Сала алмас ешкім табанға, ешкімге есе бермедік білекке сенген қоғамда. Ешкімге есе бермейік білімге сенген заманда. Ал қанат ақын қошаман, айтыстық біраз жетеді. Көп сөйлей берсең білесің, сөздің де мәні кетеді. Жетекшілерге кезекті ұсынсақ енді нетеді. Іштері пысып жарты сағат күтіп отыр ғой екеуі. Батыстан беттегенде бүгін екі ұл шығыстан қос шырайлы шығып отыр. Екеулеп келген кезде алағайын аямай екі қолды ұрып отыр. Татулықты ту еткен бүгінгі айтыс ұлылыққа бастайтын ұлы көпір. Қазақтың ұлылығы осы емес пе, құшағына қаншама ұлт кіріп отыр. Ұйғыр мен Украин айтысқанда жан жадырап жанарым күліп отыр. Көріп тұрып қалайша сүйсінбейсің, арқырап төгілгенде жыры нөпір. Тілі ділі ұқсамас екі ұлт келіп, бірін-бірі қазақша ұғып отыр. Ауылының дәмінде ала келіп, қазақы құрметті де біліп отыр. Сендерді көріп енді өзгелерде қазақтың салтын сақтап тілін оқыр. Іші пысып қалдау деп әсем әпке шәкірдің бізге назар бұрып отыр. Хамида алаңдама өздеріңе, тамсанып жүрегіміз жібіп отыр. Ішіміз пысып отқан жоқ біздердің, екеуіңе ішіміз жылып отыр. Алтын шаңырақ дейтұғын додаға кеп, тұяғын тұлпар жырдың тағалабек. Ұлты Украин болғанмен жаны қазақ, жанымда қанат деген бала бар еді. Ақтөбеде жүргенде бұл бауырым, мінезінде тұйықтық бар адам еді. Тым байсалды бауырым қызбен шықса, қысылып қаладау деп шамалап ек. Бірақ сен қызды көріп ашылдың ғой, фамилияңды өзгертсем бола ма деп. Головкинде чемпион тудырам деп әңгімен қалды сондай жобаға кеп. Хамида келін болып шықпағанда құдай білет құда боп оралар ек. Мен баптап шығарғанда мынадайсың, әужекең баптағанда не болар еді? Біріккеннің тік болар еңселері, бөлінгеннің тұғыры теңселеді. Қанат жаңа бас иіп алғыс айтып, қазағым құрметімді көрсетеді. Қанат-ау, сен де менің бауырымсың, сендегі адалдыққа ел сенеді. Хамида, сен де маған қарындассың, тілейтінім өлеңнің бол шебері.
қазақтың топырағында туып өскен екеуі біздің елдің бөлшегі еді. Мейлі ақ, қоңыр, сары, қара болсын, маңызсыз маған сыртқы нәрселері. Көк байрақтың тағдыры алаңдатса, маған жақындығыңның сол себебі. Ей, түріңнің түсі емес бауырлығың, туыңның түсіменен өлшенеді. Ей, айтсымның аққуын сұрасаңыз, ол әсем ереже деп сыр ашамыз. Біз бойдақ, сіз келінді әкеліпсіз, ендеше бөлек-бөлек қырасамыз. Ал енді кезегіңді ұсынайын, өлеңді қапияда құрасаңыз, елорданың ел жұртын жырға бөлеп, сөйлесін болмай қалған құдашамыз. Додаға бүгін жүйрік қосып едім, сондықтан қара салмай көсілемін. Бар әлем таңдай қаққан астанасын, қонақ боп келмей жатыр төсіңегім. Астасқан аспан менен ғимаратың, елорда мақтанатын осы менің. Сіздерге басым дейіп сәлем бердім, мен бүгін мерейіңді өсіремін. Армысың астаналық көңіл аппақ, есілдей жайнап жатқан есіл елім. Жиылып елдің ақын жыршылары, тарады шартарапқа жыр шуағы. Айтысып Хамидам мен Қанат балам, сүйемін, күйемін деп құлшынады. Бұл бұрын үндемейтін бал еді деп, таңғалып Нұрбол оған тыншымады. Қыздары Шыңғыстаудың осындай ғой, күлгенде ақ жүзінен күн шығады. Шығыстың сұлуларын көрген кезде, шырағым мылқауға да тіл шығады. Жиылып батыс шығыс шетел бүгін, байқатты бірлігінің бекемдігін. Бәріміз бір шаңырақ астындамыз, мен соны мақтан етіп өтем бүгін. Украин, орыс, неміс, ұйғыры бар, байқасаң танытпады бөтендігін. Жиылып барлық осы сахнаға, халыққа арнап жатыр шекер жырын. Қазақтың төлі өнері дәлелдеді, өнерде шекара жоқ екендігін. Ой, бәрекелді. Көктемде келіп тұрмыз жылғысындай, Нұрболым сөйлеп кеттің дым қысылмай. Ақтөбе өңірінің жүйрігісің, мақтанған ақыным деп жұрты шулай. Тілекші әпкеңмін ғой өнердегі, жыр бар ма айтпай жүрген жұрт ұшынғай. Өнерде бақ жұлдызың жана берсін, шаба бер мұғалжардың жылқысындай. Қошемет ардақты ағайын, қошемет, құрмет көрсетейік ақындарға. Енді Нұрбол мен Әсем азанға салсаң, кешке дейін шаршамайтын жүйріктер ғой. Осылай арқан керіп тоқтатып алуға мәжбүрміз, өйткені еншісіне берілген жарты сағат уақыт болды. Ардақты ағайын, көрдіңіздер, этнос өкілдері, бірі ұйғырдың қызы, бірі Украинның жігіті қандай тамаша тәтті өнер көрсетті. Енді бір ауыз осы айтысты сараптап, өз пікірін айту үшін Қазылар алқасына кезек берейік. Қазылар алқасының төрағасы Сауытбек Абдрахманов ағаға сөз береміз.
Бұдан бұрынғы әннен өзгерек дегендей, бұл айтыстың жөні бөлек болып тұр ғой. Бұл айтыс біздің бірлігіміздің, біздің бірлік тірлігіміздің жаңа бір беті болғалы тұр. Бұл айтыс қазақ тіліне, біздің еліміздің мемлекеттік тіліне құрметке бет бұрыстың бастауы болғалы тұр. Бұл айтыс арқылы біз қазақтың тілі, біздің ана тіліміз, біздің мемлекеттік тіліміз, біртұтас еліміздің біртұтас тіліне айналатын күндер түбінде келеріне сенім күшейіп отыр. Сондықтан осы айтысқа баға беру кезінде де бөлекше ұстаным болса, аман жол. Қазір 8, 9, 10 деген жолға түспесек. Өйткені бұл айтысқа шыққан әртүрлі этнос өкілдерінің көңілінің өзі, ниетінің өзі, қазақ тіліне құрметінің өзі, қазақтың тілін суырып салып сахнада өлең айтатындай деңгейге жеткеннің өзі ерекше құрметке лайық. Сондықтан біз Ринат та, Серікзат та келіседі деп ойлаймын. Өзіміздің бағамызды, өзіміздің ойымызды түртіп отырып, қазір айтысты арғай жалғастыра берсек. Ара тұра баға бергенде оны бал түрінде емес, бағалау түрінде, пайымдау түрінде айтып отырармыз. Айтысымыз жалғастыра берейік. Жақсы. Рахмет Сауытбек аға. Яғни қазылар алқасының көңілі бірінші жұп ақындарға толды деген сөз. Бір қошемет көрсетіп қойайық, ардақты ағайын.